Ал Ақтөбеде ақылды қала жүйесі қазірден енгізіле бастады. Ел айына аталған жоба 2020 жылға дейін ақпараттық Қазақстан мемлекеттік бағдарламасы аясында жүзеге асады. Болашақ агломерация тұрғындары шахар туралы ақпаратты смарт қосымшалары арқылы анықтап, қажетті мемлекеттік және өзге де қызметтерге қол жеткізе алады. Қауіпсіздікке ерекше көңіл бөлінетін болады. Мыңнан астам бейне бақылау камераларынан бөлек көлік нөмірінде бір жүйемен басқаруға мүмкіндік туады. Бұл бастамалардың басым көпшілігі мемлекеттік және жекеменшік әріптестік аясында жүзеге асатын болады. Ең бастысы, біз орталық базаны құрдық. Порталды іске қостық, сол порталдағы 102 қызметті электронды түрге өткізу мәселесі де қолға алынды. Азаматтардың қалада тұру ыңғайлы жағдайға өтеді деген ойдамыз.